Ассаламу алейкум, Әлмәруе компаниясы мүгеген жәмеғаттар. Мынау Чимкент облысы Арыс қаласынан әбжалұлы Бақбергенмін. Осы ниетте біраздан бері ниет қылып жүрем, осы қажылыққа келуді Алла жеңілдігін берсін осы бәрімізді. Алла қай нәрсе болмасын қабыл етсін ниеттерімізді. Елімізге тыныштық, халқымызға береке берсін. Алланың жолында құлшылық етіп жатқан қайбір де амалдарымызды Алла жеңілдігімен қабыл етсін. Осы Әлмәруе компаниясына келгендерімізге біз өзіміз разымыз. Жақсы қарап жатыр, қызметтері де жақсы. Алла қаласа, бүгін Мина жазығында отырмыз. Бұл жерде де жақсы болатыр, тамағында беріп жатыр. Демалысымызда жақсы, асымызда кілем, төбемізде шаңырақ, тамақ та беріп жатыр. Кәндесендер жұмыс істеп жатыр. Имамдарымыз намаз оқып беріп жатыр кезек-кезек. Разымын Әлмәруеға, қызметтерін. Енді Құда қаласа бүгін осы қазір шығайықта Арафат тауына шығамыз, Құда қаласа нәсіп қылса. Сол жерде тілек тілейміз. Тілек таусын ләйләха дейміз. Есіміз көзде қайтадан тілек тілейміз, тасылақтырамыз Құда қаласа. Алла аманшылықпен, Алла әртүрлі қайғыдан, қасіреттен, қорлықтан, зұлымдықтан, қауіп қатерден Алла сақтап, екі дүниенің жақсылығын беріп, жақсылығына жақын етсін. Осы қажылығымызды, осы дүниемізді аман есен бітіріп, елге аман есен барып. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақстандықтар. Алла тағалам нәсіп етіп, иншалла осы биыл қажылыққа келдік. Ниетімізді Алла тағалам қабыл етсін. Осы қажылыққа ниет еткеніме бір 10 шақты жыл болып қалды, әйтеуір биыл нәсіп етіп кеп қалдық. Өзім осы оңтүстік Қазақстан облысы Арыс қаласынан Кенжеғожайып Қалжан деген азамат боламын. Осы қажылыққа келгеніме өзім Аллаға разы болып отырмын. Осы Әлмәруе компаниясымен биыл нәсіп етіп қалды осы қажылыққа келу. Аллаға шүкір, ниетімізді қабыл етсін. Әлмәруе компаниясы барлық жағдай жасап жатыр. Жамағат болып намазымызды оқып жатырық. Тамағымыз, шайымыз барлығы дайын. Тек бізге бұл жерде өзімізден шығатын нәрсе тек құлшылық қана. Осы құлшылығымызды дұрыстап істесек, қалған барлығын Әлмәруе компаниясы жасап жатыр. Ол кісілерге де еңбектерінің жемісін берсін дейміз. Құда қаласа, барлық осы қажылыққа, қажылық сапарына келген қажылардың ниеттері қабыл болсын. Мабрур қажылықты барлығына нәсіп етсін. Бұл қажылыққа келудің өзі бір Алла тағаламның сыйымы деп ойлаймын. Себебі неше-неше адамдар қанша ниеттенгенімен, қанша бай болса да, мыңдаған доллар болса да жетімей жатқандар бар. Әйтеуір бір себептермен қалып кете береді. Ал бізді Алла тағалам нәсіп етіп кеп қалдық. Иншалла барлығымыз қажылығымызды Алла тағалам қабыл етсін. Бүгін Құда Алла қаласа Арафат тауына аттанайын деп жатырық. Иншалла Арафат тауында бір күн тұру осы қажылықтың үш парызының біреуі. Сол парызды өтесек, иншалла тілегіміз Алла тағалам қабыл етсе, барлық қазақстандықтарға дұға тілесек, сол тілегіміз қабыл етсе, елімізде тыныштық болсын, байлар көп болсын деп тілек тілесек, сол байлардың көңілдеріне тауфиқ беріп, иманының байлығын беріп, садақа зекеттерін
орын-орнымен жұмсаса, иншалла Қазақстанның жағдайы жақсы болады деп ойлаймын. Мен 10 жылдан бері ниет еттім деген себебім, 10 жыл бұрын менің нисап мөлшері ақшам 85 грамм алтыннан асқан болатын. 10 жыл бұрын, 10 жыл осы 10 жыл болды. Бірақ соны ниет еткенмен үйдегі әкем бар, ағам бар, сол кісілер барып келді. Сол кісілер барып келгеннен кейін солардың артынан кезек маған келді. Сол ағам мен әкем барып келді, одан кейін кезек маған келді. Сосын өзім ниетім тура келді деп ойлаймын. Еліміздегі бауырларға Алла Тағаланың нәсіп еткен 5 парызын орындап қолынан келгенше. Әрқайсысына өзіне белгілі ғой. Біреуі енді 3 парызын орындайды. Біреуі 4 парызын, біреуі 5-еуін де орындайды өзінің әл-ауқатына қарай. Қолдарынан келгенше 5 парызын орындап осы біз сияқты қазылықты нәсіп етсін деп ойлаймын Алла Тағалам. Ассаламу алейкум, мұхтарам жамағат, мұсылман қауымы. Мінекей Алланың бес парызының біреуі қажылыққа, мінекей Аллах нәсіп етіп Мекке Мәдинаға мінекей дәм жазып келіп жатырмыз. Бес парызының біреуі мінекей қажылығымызды өтеуге. Алла разылығы болсын. Енді осы сапарымызға ат салысып бізді әкеліп жатқан Әл-Мәруа туристік компаниясының әпсаттар қажы бастаған соғысын жандағы азаматтарға көмектесіп жатқан Қарағанды облысы Жезқазған Сәтбаев қалаларынан келіп жатқан кей қажылардың атынан өте көп алғысымызды айтамыз. Бұл қажылыққа келу өте жеңіл деп ойламаймыз. Өйткені пенде болғаннан кейін анау мынау астамшылық болып шамалы пікірлер айтылады. Оның барлығы бәрін Алла Тағала өзі кешіреді деп ойлаймыз. Енді ұйымдастырған шаруашылықтары өте жақсы. Мінекей Алла нәсіп еткен бес парыздың біреуін өтеп жатырмыз. Қазір мінекей біз Медине жазығында Мина жазығында мінекей отырмыз. Енді Алла қаласа қазір 5000 ге қарай Арафаға дұға қылуға баруға дайындалып жатырмыз. Елдегі мұсылман қауымға дұғай сәлем. Енді ол уақытта ол жақтағы да осындай ниеттеніп бес парыздың біреуін өтейміз деген мұсылмандарға осында келіп жатқан мұсылмандардың жолын берсін. Алла дендеріне саулық, имандарын кәміл қылсын. Қажылыққа Алла нәсіп етті, міне бірінші рет келіп отырмын. Жолдасым Нәзірқызы Бүйсінкүл бар. Өзім Айтұрсынов Нұрлыбек Тұрсынұлы, Жезқазған қаласынанмын. Ал енді мынау қажылыққа бес парызды өтеуге ниеттенгенімізге 7 жылдың көлемі болды. Оған енді себепші болған мынау Жезқазған мешітінің имамдары ел мен халықпен араласқаннан кейін, аға мынау бес парыздың біреуін өтеуге қашан барасыз? Алланың әр уақытта бір нәсіп еткен күні міне биылғы жылы болды. Сондықтан міне биылғы жылы келіп жатырмыз. Оның қасында мынау Қазақстан мүфтияттар қауымының шешімімен биылғы жолымызда Алматыдан шыққан бетте Мединаға бірақ келіп қондық. Міне ол жаққа да бірінші рет. Оған да үлкен рахмет. Сосын мынау Сәтбаев қаласынан Ерубаев Кәрім ағамыз бар, Төлеутай Дауытбаев бауырымыз бар, сосын Нұрсәли Болат, кім ойды, Абзал Исабаев, Шәрипа Нұрсәлиева мінекей. Сондай азаматшаларымыз бар. Енді бұл кісілердің қажылықтары қабыл болсын, дендері сау болсын. Алла Тағала отанымызға
отбасымызға аман-есен қауышуға нәсіп етсін. Ассалаумағалейкум рахматуллахи ва баракату. Құрметті қадірлі бүкіл мұсылмандар, құрметті қазақстандар. Міне Аллах Тағаланың, Аллах Тағалаға сан шүкірлік, Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саламға сан салават. Аллаға мың да бір шүкір, өзіміздің көзіміздің тірісінде, көңіліміздің ояуында Алланың қонағы болып мен Арафат тауына шығайын деп отырмын. Иншалла Алла бұған да шүкір. Бүкіл елімізге тыныштық, жұртымызға амандық, ауырғандардың дертіне шифа, дендеріне саулық. Дүниеден өткен ата-бабаларымыздың Алла Тағала алдынан жарылқап, жан-жанына қысын, иманы саламат қысын. Ауылда қалған әке-шешелерімізге, туған-туысқан бауырларымызға, елімізге, жұртымызға осындай қажылық Алла Тағала нәсіп етсін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мешітке келген кезде сахабаларына қалай тұрдыңыздар дегенде, мүмін болып жатып, мүмін болып тұрдық деді. Оның белгісі қандай дегенде, қиыншылыққа сабыр еттік, Алланың бергеніне шүкір еттік, тағдырға разымыз деді. Сендер әлхамдулилля иншалла мүмінсіздер деді. Бұл Арафатта қазылықтың өзіне де үлкен қиыншылыққа сабыр ету керек. Оны Алланың әрбір бергеніне, таза ауасына, басқан жеріне шүкір ету керек. Одан кейін тағдырға қандай қиыншылық болса да, жақсысына да, жаманына да тағдырға ырза болу керек, осы жерде байқалып отыр. Иншалла келген бүкіл қазылықтарға тағдырына разы болуына, Алланың бергеніне шүкір етуіне және де бүкіл қиыншылықтарға сабыр етуіне Алла Тағала нәсіп етсін. Иса алейхиссалам өзінің хауарийімен кетіп баратқанда еврейлер жаман сөйледі. Сол кезде Иса алейхиссалам оларға жақсы сөз сөйледі. Сол кезде қасында достары сұрап, Иса алейхиссалам, біз саған еврейлер жаман сөйлегенде сіз неге оларға жақсы сөйледіңіз дегенде, әркім өзінің жүрексіндегісін шығарады деді. Одан алатын мағына, бүтіндей қазылыққа келген адамдар иншалла жүректері тазарып, тек қана жақсы сөйлеуін Алла Тағала көкейлеріне нәсіп етсін. Жүректеріне жақсылық берсін. Көктер мен жердің нұрланған, бүкіл шартарапқа шарапатын тигізген Мекке мен Мадина, аспанда жұлдыздар қандай жарқыраса, бүкіл аспанда періштелерге Мекке мен Мадинаның жарқырағаны сондай. Күн демей, түн демей Құранын қолына алып, көңілі ояу, көкіректері, көкірек көзі ашылған ілімді адамдардың бәрі күндіз түні Құран оқиды. Сол қасиетті Құран әрбір әрпі еселеніп сауапқа жазылатын қасиетті Құран осы Мекке мен Мадинада түскен. Оны көруде, көрмеуде қанша адамдарға арман. Иншалла Алла Тағала бізге нәсіп етіп отыр. Қанша ата-бабаларымыз келе алмай, қанша ата-бабаларымыз жаяу жүріп, қанша ата-бабаларымыз жолда өліп те кетті. Аллаға шүкір, көздің тірісі, көңілдің ояуында бізге нәсіп етіп отыр. Бізден кейінгі қазақстандық бауырларымызға нәсіп етсін. Алла бізден кейінгі бүкіл мұсылмандарға және бізден кейінгі бүкіл ұрпақтарға нәсіп етсін. Елімізге және бүкіл мұсылмандардың елдеріне тыныштық береке берсін. Патшаларға сабырлық берсін, инфак тауфик берсін. Бүкіл елдің патшалары бір-бірімен тату-тәтті өмір сүруін Алла Тағала нәсіп етсін. Елдің тыныштығы, халықтың амандығында Алла Тағала біздің кейінгі ұрпақтарға, бауырларымызға, әпке қарындас аналарымызға жақсылық берсін. Ауылда қалған әке-шешелерімізге дендеріне саулық, дерттеріне шифа берсін. Ел жұртымызға амандық берсін. Бүкіл халыққа, бүкіл мұсылмандарға қажылық нәсіп етсін. Алла Тағала күнәмізді кешірсін. Бүкіл мұсылмандардың күнәсін кешірсін. Дұға тілектерін қабыл етсін. Әлхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Менің атым Бесхан Құлмаханбетұлы. Менің бауырым Үсен әлі ұлы Мақсат әлі Қафыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, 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 раббиналамин.
Ей жаратушылық Алла, өзің разылығың үшін. Сонау жерден мінекі қажылық міндетіміз атқаруға келдік. Я иншалла бұның үшін мың бәдір шүкіршілік айтуымыз керек. Құдайға шүкір, бейілгі мынау атқарып атқан неміз жаман болған жоқ, бәрі де жақсылық. Барлық жағдайымыз болып жатыр, күн орайы жақсы да, жаңбыр да жауып жатыр, мүмкіншіліктер жақсы болып жатыр. Тамақтану да барлығы да жақсы өтіп жатыр. Иншалла енді осы міндетімізді атқарып, аман-есен елімізге оралсақ. Ей Алла, өзіңді басқа парам жоқ жалғыз Алла. Ей Алла, ей Алла, өзі қалай жала бұдашаған аман қыл болсады. Не тілесек тілектеріңіз деді Алла. Ей Алла, дед, кешегі шеген, еті жасқа кегенде құлай жала Алла маған нәсіп қылған егер Алла жала. Қызден шек жасыма жерген, ей айналайын, дәрбесін, дәргәсінде құлай қабілетін тұрағым. Әлләйін Алла, Алла. Құлағаларым болсын, жаң кекет болсын, қара көздерім, бәрін Алла кенеттен нәсіп болып, бала шағасының Алла аман есен төрт көзді көзді олай кеткенде. Бисмиллахиррахманиррахим. Я Алла, мен үлкен қажылықты бүгін мына Минада бастайық деп отырмыз. Алла несібімізге осы ниетімізді қабыл етсін. Мына Мадина Минада жатырмыз қазір. Мына компанияның басшыларына, президентіне, Халилода деген інімізге, мына қызмет жасап жүрген Ораз інімізге көп-көп рахмет. Осындай үлкен қызмет көпшілікке, мына қажылыққа келген үлкен күші асбалардың, аталардың батасын алып осындай қызмет жасап жатқандарына. Қызметтері өте жақсы, рахмет. Алла мынау ниеттеріміз қабыл болып, қажылығымыз қабыл болып, бала-шағамыздың алдына аман есен жетейік. Осы қажылыққа жеткен жігіттердің, халқымыздың бір несі осы жерден дәм татуға несіп етсін қажылыққа. Алла елімізге тыныштық берсін, басшымызға тыныштық берсін. Мына қиыншылықтан, қиын кездегі неден аман есен өте берейік, қажылығымыз қабыл болсын. Менің қажылыққа келуіме ол себепші болған баламыз. Анасымен екеуін биыл осы жаққа жіберген. Ал енді ниет қылғанымыз ғой, намазды оқығанымыз бір 15 жылдай болып қалды. Содан бері енді Алланың парызының, бес парызының біреуі ғой бұл. Оған армандап жетсек деген нәсіп болған екен, мінекей келіп отыр. Алла баламыз Нұржан үлкен азаматтығы өссін, семьясы үлкен. Алла солардың қызметін, үлкен қызметке жетсін. Сол немерелерімізді, шөбелердің қызығын көріп ортасында аман есен жүре берейік. Өстіп себепкер болып, анасын, әкесін жіберген баламызға көп рахмет. Олардың да нәсіп етсін, оларға да немерелеріме де бәрінен Алла нәсіп етсін.